Аблайхан көшесіндегі бұл үйдің тұрғындары бүгін бөркін аспанға атты. Жаз келісімен маңайды шарпетін күлімсі иіс жоғалды ақыры. Көптен бері күтті болған мәселені қаланың тазалығына жауапты компания қоқыс жәшіктерін жер астына орнату арқылы шешкен. Қатты жел тұрғанда қалдықтар ұшып жан жаққа шашылатын, одан қалды ит құс пен қаңғыбастар аударып тастайтын. Ал күн райы қатты сығанда күлімсі иіс қолқаны қабады. Мына ұзын қоқыс құралдары жақсы бастама екен. Қанша жылғы мұңымыз бір уақытта шешілді. Бұл жолы қоқыс контейнерлері алдымен Астананың үш бірдей ауданына қойылып шықты. Мәселен, Сарыарқаға 10, Байқоңырға 14 және Алматы ауданына 2 данасы орнатылды. Жалпылай алғанда қаланың әр түкпірінде бүгінге дейін 70-ке жуық жәшік жасалған. Бұл қоқыс контейнерлері Финляндия елінен әкелініпті. Біз инновациялық жолды таңдадық. Қоқыс контейнеріндегі қаптың 3-тен 2 бөлігі жерге көміледі. Сондықтан одан еш иіс шықпайды және үлкен аумақты алмайды. Ескерте кетейін, 3,5 шаршы метрді қамтитын қоқыс контейнері тек қатты қалдықтарға арналған. 300 келі қоқыс сиятын контейнерге тұрғындар қалдық тастаған үшін ай сайын 260 теңге төлейтін болады. Қоқыс тасымалдайтын көлік жүргізушісінің қолында арнай басқаратын пульт бар. Роботтандырылған жүйеде адам тек бір нәрсен жасау керек, ол көліктің ілмегіне қоқыс қабын ілет. Қалған шаруа автоматты түрде жасалады. Мамандар контейнерге қайта өңдеуге болатын қалдықтарды бөліп салудан бөлек, тез тұтанатын сұйықтық пен ыстыққа төзімсіз заттарды тастамауды сұрайды. Естеріңізге сала кетейік, жақында ғана Астанада жасыл қоқыс жәшіктерінің қасына қағаз, пластика, полиэтилен мен шыныға арналған түрлі түсті жәшіктер қойылған болатын. Олардың көмегімен еліміз қалдықты қайта өңдеу көрсеткішін арттырмақ. Нұржан Садырбай, Кира Каниболоцкая, Ерсұлтан Қозбағаров, Алматы телеарнасы, Астанадан.